Баяғыда торғай мен тышқан дос болыпты. Екеуі бірігіп егін егеді. Тышқан жерді аяғымен қазып, торғай тұмсығымен шоқиды. Егін жақсы шығады. Олар бітік өскен бидайды жинап алып бөле бастайды. Бір бидай артық қалады. Енді соны қайсысы аларын білмей жанжал басталады. Торғай тұмсығымен шоқып, тышқан тырнағымен осқылап, олар бір-бірімен ұзақ төбелеседі. Маңайында ешкім болмаған соң, олар өз-өздерінің билеріне барып жүгінбек болады. Алдыменен олар тышқандар биіне келеді. Ол бұл бидайдың тышқан алуға тиісті, өйткені тышқанның күші көп, ол тырнағымен көп жер жыртып ұртымен бидай септі, дейді. Енді олар торғайдың биіне келеді. Ол бұл бидай торғайдікі, себебі торғай егіндегі барлық арам шөпті жұлған, күнде үстінде ұшып егінді күзетіп жүрген, дейді. Бұған да келісе алмаған соң торғай мен тышқан далада қой бағып жүрген бір шалға келеді. Шал дәнді алып екеуіне бірдей ғып бөліп береді. Торғай да тышқан да разы болып өз жөндеріне кетеді. Ертегі ұнаған болса, лүпіл қалдыруды ұмытпаңыз. Арнаға жазылыңыз.